Сәлем қыздар, сіздермен бірге болды. Біз бүгін сіздерменен дамский пальчики жасайтын боламыз, яғни бикеш саусақтары деп аталатын торт. Өте нәзік әрі тез дайын болатын торттардың бірі. Кез келген үйде табылатын азық-түліктен жасалады. Видеоны соңына дейін қарап, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Табамызды отқа қойып, 100 мл су құямыз, және де оның үстіне 200 мл сүт құйып, шым-шым тұз сеуіп, үстінен сары майымызды саламыз. Сары майымыз ерігенге дейін араластырып тұрамыз. Сары майымыз еріп, сүтіміз қайнайын деп жатқан кезде газды өшіріп, оның үстіне 300 грамм ұн саламыз. Ұнды салғаннан кейін тез-тез араластыру керек болады, себебі арасы іртік-іртік болып қалмас үшін. Осындай масса дайын болады бізде. Табада қалған суы тартылғанға дейін осылай араластырып тұрамыз. Суы тартылғаннан кейін таза ыдысымызға саламыз қамырымызды, және де ыстық күйінде жұмыртқаны салмай, кішкене суытып, сосын үстіне 5 жұмыртқаны кезек-кезек салып миксерлейміз. Немесе миксер болмаса, венчиктің или болмаса лопатаның көмегімен жасасаңыздар да болады. Осындай кашаобразный масса дайын болды бізде. Енді бұл қамырымызды кондитерский мешокқа салып, сол мешоктың көмегіменен табамызға құйып шығатын боламыз. Қатты үлкен қылып жібермеңіздер, себебі өзі піскен кезде ісінеді, қатты үлкен болып кетуі мүмкін. градустағы пеште 20-25 минут бойы пісіреміз. Мінекей біздің қожықтарымыз дайын болды. Енді қожықтарымызды суытуға алып қоямыз. Қожықтарымыз суығанға дейін біз кремін жасайтын боламыз. Кремі де өте қолжетімді заттардан жасалады. Кез келген сметана, яғни қаймақты алсаңыздар болады, проценті төмен болса да болады. Үстіне 200 грамм сахарный пудра салып, жақсылап венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Сонымен креміміз дайын. Мінекей осындай крем болып шығады. Іртігінің барлығын жазып, бір келге етіп араластырып алдық. Енді ыдысымызды дайындап аламыз. Ыдысымыздың үстіне жаңағы қожықтарымызды кремге батырып, біртіндеп теріп, жинап шығатын боламыз. Мінекей қыздар, бикеш саусақтары деп аталатын тортымыз дайын болды. Өте нәзік әрі тез жасалынады. Қонақ келгенде немесе балапандарыңызға тез-тез жасап бере қойсаңыздар, өте керемет торт. Егер сіздерде жидектер болмаса, шоколадпен немесе жаңғақпен безендірсеңіздер болады. Сіздермен бірге болған Бота. Егер менің видеом ұнаған болса, лайк басып комментарий жазуды, және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.